Болыватқан Торғайлы Талғат ағамыздың тойын өткен кеткеннің бәрі естісін тәуелсіздік бойында кетіп бұратқан. Қанекей бір айқайлап шапалақ тұрайықшы қанекей. Рахмет. Аспан асты жер үстін тойғым жүрген, ассалаумағалейкум арда қазақ деп. Ассалаумағалейкумыз осы болса, сіздердің оғалейкумдеріңіз болсын шегеле шапалақ деп. Ұрыңыздар бір шапалақ ағамызға. Рахмет. Ал енді Талғат аға, бүгінгі тойыңыз құтты болсын. Елу жатқа шығып мінекей. Үлкен ағайын туыстың, дос-жаран әріптестеріңіздің, тайғұлындай тебіскен бауырларыңыздың, жан-жақтан келген ағайын туыстарыңыздың басын қосып осындай дүбірлеп жасап жатқан тойыңыз құтты болсын. Алла тағала ұзақ ғұмыр берсін. Отбасыңыз аман болып, ағайын туыстарыңыздың арасында тек қана Алла тағала осындай ағайын туысты өзіңізді тойға жазуға нәсіп етсін дейміз. Олай болса, құрметті ағайындар, тағы да бір шапалағымыз ұрып, той иесі Талғат ағамызды өз орнына шығарып салайық дейміз. Жапчыз қой? Мен бір сразу бүйтіп жан-жаққа қарап атқанмын да құда-құдағилар дегенге. Ал енді құрметті құда-құдағилар, тойларыңыз, құдаларыңыз құтты болсын. Мынау Қонаев ағамыз, Шәмші ағамызға айтыпты ғой, қазақта не шәріп бір деп. Сонда Шәмші ағамыз ойласпаса айтып еді, мұғалімсіздер ғой, сіздер білесіздер. 42 әріп бар деп. Ал енді 42 әріптің ішінде қандай әріп жақсы көресің дегенде, Қ деген әріп жақсы көрем деп Шәмші ағамыз. Содан Қонаев ағамыз айтты, басқа да әріптер бар ғой, неге Қ-ны жақсы көрдің дегенде айтты. Бұл қазақта Қ-ның қасиеті көп деп. Қ дегенде қазағыңның өзі Қ-дан басталады. Қонағыңа қоятын қонағасы қазық атаның өзі Қ-дан басталады. Қара қазан қайнатқан ода Қ-дан басталады. Бәрін айтты, бірін айт, 1000 жылдық құда менен құдағиды айтсай Қ-дан басталады деген екен дейді. Сондықтан Қ-дан басталатын құрметті құдалар, құтты болсын жолдарыңыз. Бәрекелді. Қошемет қайда мұна жұптарға көрінбес қандай тамаша. Бетховеннің кәртейген кезі ғой мына кісі. Жас кезінде жасындай болған екенсіз. Бері қарай келіңіздер. Жастық сен аудиым осы. Ал енді құрметті бүгінгі осы Талғат ағамызға келген қонақтары. Алла тағала осындай бойларыңызға осындай өнер берсін. Мынау тойға келгенге бұл мақтанған емес, қуанышқа шаттанған бұл енді. Осындай дүбірлеген Сарыарқаның төріне келіп осындай өнер көрсетіп, осындай қуанышта орталасып жатқан сіздерге көп-көп рахмет енді. Ал енді қазақ, біз өзі сый-сияпатсыз кетпеген қазақпыз, олай болса бүгінгі осы тойдан, бүгінгі мынау кәзімгі құтырып тұрып тойымыздың өнерінде жақсы өнер өскен ер азаматтарға деген сыйлығымыз. Кей барыңыздар шкәлі, кей. Рахмет. Биыл 2018 қыс қатты болады дейді. Құсыз арат дейді. Бір-бір соғым тиесіздерге міне. Бір-бір соғым. Рахмет, қошемет деп орындарыңызға жайғастырыңыз.
Мына енді тойда жүргеннен кейін қарап отырасың, осындай бір тойда өткізіп алсақ, бір ағамыз төрде отырып алған, 2 стақанмен ішіп отыр екен. Сосын Талғат ағамыз сияқты ағамыз айтты, айналайын асаба бауырым, қолыңда микрофон барға барып сұрақ қойшы, маған өкпелеп отыр ма, әлде саған өкпелеп отыр ма, барып сұрашы деп. Содан кейін көпшіліктің ортасында неден қорқам, барып сұрайын дедім, айттым, аға, неге 2 стақанмен ішіп отырсыз? Жұрттың бәрі 1 стақанмен біреуге өкпелеп отырсыз ба десем, жаңағы ағам айтады, асаба бауырым, ешкімге өкпелеп отырған жоқпын. Біреу өзімдікі, екінші ауылдан келелмей қалған бір коллектив бар еді, соны ішіп отырғаным еді жаңағы. Сол сияқты келелмей қалған жақсы қонақтарыңыздікі болса, осындай Талғат ағамыздың тойында жақсылап алып қойсаңыздар, жақсы болар еді дейміз. Нәзгүл боламын осы жерде мәз бір толқын екен. Ал енді олай болса, осы екі кісіге қазір бір арнайы бір музыка қойылады, соған сіздер жанын шығарып, шаңын шығарып билейсіздер. Дұрыс па? Бүгінгі той Талғат ағамыздың тойда күнде келіп жатқан жоқпыз, қалғандарымыз қошемет тұрып жан-жағынан демеп тұр екенді. Дайын ба кәне, олай болса маэстро кеттік кәнеке. Талғат ағамыз ортаға қошеметпен айқайлап шақырайыншы кәнеке. Ұзын қыздарым екен. Ал жаңа кісілердің қалай билегенін көрдіңіздер ғой. Ал енді сіздерге жеке ән кетті, соған билейсіздер. Қалғандарыңыз қошемет кәнеке. Шындығы жұттар кезінде тұрмай түбірді бермеген көмінің махаббаттары берік, бірін-біріне серік. Stop us from our
бәрекелді, рахмет, қошемет. Жастар бәлеге қошемет деңіздерші неге, жұлдызы жұп. Кетпеңіз, Айсұлу ханым деді ғой. Ал енді олай болса бәріңіз жеке-жеке секірді билеттік, енді олай болса бір жақсы бірін-біріңізді құшаққа. Ой, бәрекелді. Қошемет қайда, құдашымен құда балаға. Мұның жерде қарап отырып, бәрі үйде батыр. Мұның жерде үстілі кісілер серьезіне отыр енді. Талғат аға, атын атып шығарсам артық болмай шығар сіздің тойыңызда енді. Құтты болсын, я для вас исполню итальянскую песню «Конте Партиро». Встречайте! Quando